Бұзылған еркекке шара жоқ. Өрден Айтолқынның үстіне тоқал алмақ ойын ағайын туғанына тегіс айтып құлақтандырды. Өсек аяңнан Айтолқын мұндайдың бәрін күндегісінен күнде естіп отырса да, Өрденге бір сөз демеді. Түк естімегендей болды. Шыны керек, Өрденнің тоқал аламын деген ағайын туғаннан құптаған ешкім болмады. Айтолқынға қояр кінәсі жоқ. Әдетте көбіне қазақтар тоқал алуға алғашқы әйелінің бала таппауын себеп қылады. Ал Айтолқынға ондай кінә қойылмайды. Өйткені одан туған 5 ұл 2 қыз бәрі де Өрденнің аузынан түсіп қалғандай. Бәрі де өріп ауызға салғандай. Ең болмаса біреу-екеуі Айтолқынға да тартпапты. Сонда да құдай бұзған Өрден жұлқынып болмады. Тіпті Өрденнің бірге туған ағасы Күпшек бай да інісінің тоқал алғанын жақтырмады. Тілімді алсаң ғой, Айтолқынның көңіліне дық салма. Осы бір ауылда одан көңілі қалған бір адам жоқ. Бүкіл ауылдың үлкен-кішісінің бәрінің көңілін тауып, үлкенін үлкендей, кішісін кішідей көріп, ырыс алды ынтымақ болса, бәрін дағы соған ғана бейімдеп, ақылмен байыптап отыратын адамның үстіне қатынын алмас болар, деп еді ағасы. Бірақ Өрден ағасына жабыса кетті. Өзің неге 2 қатын алдың? Мен алдыңғы арбаның ізімен кететін болармын деп Өрден безірейіп болмады. Күпшек аты жұп-жуан болып тұрғанымен, өзіне біраз дәулет біткенмен, денесіне артық ет бітпеген, сыптығырдай бойы да ойы да бар кісі еді. Ол түнеріп ойлана отырып інісіне қайта тіл қатты. Мен әйел алсам байлығым тасыды деп алған жоқпын. Бәйбішеден бала болмады. Бұл дүниеден ерінім жібімей кете ме деп қорқып едім. Құдайға шүкір, Құдай тілегімді берді. Тоқалдан туған 2 ұл көзімнің ағыменен қарасындай. Айтсам саған сол 2 қатын дегеннің пәле екенін білгендіктен де айтамын. 2 қатын алыпсың, бір пәлеге қалыпсың, дейді бабаларымыз, бекер айтпаса керек. Үйіңнен ұрыс, маңдайынан құрыс кетпейді. Менің өмірім өмір ғой деп ойлаймысың? Менікі өмір емес, қызыл от. Қай күні сол үйге кірмесем бе екен деп те ойлаймын. Амал нешік, бармай тұрмайсың. Тілімді алсаң ғой, алмасаң өзің білесің. Мен бұдан былай бұл әңгімені қозғамаймын. Ағасы Өрденге жеткізіп те таусылып та айтты және шынын айтты. Шынымен-ақ Күпшек түнеріп алды да тіл азар ініге айтқаны ем болмаған соң қайта жақ ашпады. Өрден сымбатты да көрікті жігіт еді. Айтолқын да ер жігіт, менің қатыным болсын дейтін ағайы. Көркіне ақылы сай, жұрт бұларға қызға да қызғана да қарайтын. Айтолқын әсіресе көште ерекше салтанатпен жүретін. Ол бала тапқаны жөн осылай деп күйеуіне міндет қылатын адам емес еді. Қатын байға еркелер бала тапса дегенмен, Айтолқын Өрденге ондай бір базына да жасап көрмеген. Кеш алдында атқа отырысы қандай? Бесік өңгеріп келе жатырмын-ау демей, қаз дейіп тұрып отырғанда оған кім болса да қайын-қайнаға, абысын-ажын бәрі де оған Айтолқын десе Айтолқын ғой десетін. Өйткені келген ағайын туған бұл үйден құрауыз аттанып көрген жоқ болатын. Барлық уақытта ақшамалы ғана малмен дастарханы да жиылмайтын. Алақаны ашық еді. Сөйткен Айтолқынның үстіне енді Өрден тоқал алмақ. Айтқанға көнбеген Өрденге ағайын қазақ байса қатын алады деді де қойды. Әрі беріден соң 2 қатын алып жатқан жалғыз сол ма? Бұған ерекше мәнде берілген жоқ. Тоқал алыстан келген жоқ. Өз ағайындардың бірінің жесір әйелі Кәрден еді. Ері ел арасындағы барымтада бата тимегенмен қата тиген. Бір шоқпардан қайтыс болған. Ерден кетсе де елден кетпейді деген ол заманда сөз салғанда Кәрденнің қалауы Өрден болыпты. Айтолқынна көңілі қалмаған ағайын туған абыжын-ажын осындай өрескелділігі үшін Кәрденді Кердең атандырып алды. Қашанда ат қоюға келгенде әйелдердің аузы дуалы, талай әжептәуір аты бар қазаққа жоқтан өзге есімді желімдей ғып жапсыра салмай ма? Өрден ағасы Күпшек сияқты 2 қатынды 2 үй етіп қоя алмады. Оған шамасы да жоқ еді. Сонда да көк кептер көп қарамай әулие ағашқа қоныпты дегенде 2 қатын алды деген атақ жасағысы келе ме? Әлде бір қылығынан ұнап қалды ма? Керденді ол өзгерек ұстады. Көбіне бала тумаған әйелдің көбі жәдігейлеу болады. Өйткені оған жағдайдың өзі де итермелейді ғой. Етектен тартып жатқан бала жоқ, балаңды бөліп жатырсың ба дейтін ол емес. Ертеден кешке істейтіні өзін күту, күйеуі келгенде соғаны жағыну, жақсы көріну, соның асты үстіне түсіп бабын табу. Ал балалы әйелдің оның бәріне мұршасы бола бере ме? Даладан біреуі шөлдеп келеді, ол келіп тұрғанда екінші біреуі далаға ойынға кетуге асығып
қаңғып тұрады. Үшіншісі түбекте отыр, төртіншісі бесікте шырылдап жылап жатыр. Айтолқын осының бәрінде үлгеретін. Бала екеу-үшеу емес, жетеу болса да, оны Құдай көпсінбесін деп қабағын шытып көрмегенді. Солардың тамағы да уақытылы істеліп, киімдері дер кезінде жуылып, бір баласының бір түймесі салынбай тұрғанын, ең жіті мір көзді қымтымыр абысын байқаған емес-ті. Кердең бұл үйге келісімен төсегін оң жаққа салып бірінші кезекке ұмтылды. Айтолқын тіпті оған да маңыз бермеген де тұр көрсетті. Айтолқынды абыржыту, ұрыс шақыру, әлденеге ыза қылу, зығырданын қайнату, балалардың бірін онда, бірін мұнда отырмадың деп, отырса опақ, тұрса сопақ ету сияқтының бәрін босағаны аттап басқан күнінен-ақ бастады. Айтолқын оларды көрмеді. Кең болсаң, кем болмассың дегенді арқа тұтып көбіне-ақ кешіріп қоя салып жүрді. Бір күні өрден сырттан келе шақта Кердең ыстық сүтке тары бүктірді. Оны күйеуінің төбесі көрінгенде істеп дәспен аяқ қылып өре шеге қойды да сырттан өрденнің келуін күтті. Бұл кездері өрден үнемі үйдің оң жақ жабығын ала отырып шешініп, қамшысын да сол оң жаққа тастайтын. Киімін де оң жақтағы кереге бастарына ілетін болған. Мұнысы көпе көріну кердің жағындамын дегенді көзге ұрып көрсетіп тұратын. Әдетте сырттан өрден кіргенде бұл үйдің ас суы да бірге кіріп, сонымен бірге бұл үйде пісетін жылы жұмсақтың бәрін ағайын туған қатын-қалаш бірге ішісетін. Өрден соңғы кездері қандай тамақ болса да жалғыз отырып ішетін болды. Ол алғаш бұған онша маңыз да бермей жүрді. Бірдемені сылтауратып Айтолқын да далаға шығып кететінді шығарды. Дастархан басына әкесін жағалап жапырлай отыратын балалар да жоқ. Елсізде отырғандай ың-жыңсыз жалғыз отырған ол бір емес, әлденеше рет байқады. Апыр-ау, ағайын туған үйге неге келмейтін болып кетті? Көппен ішіп, көппен жеп үйренген тамақта жүрмейтін болып алды. Сапылдап сөйлей кіріп өрденмен осы үйдің қиярын бірде қылатындай үлкен жеңгесі Қатипа қайнысына жағаласа отырып алып, шайды сораптай тартып, аузы сөзден бір босамай отырушы еді. Ол да пышақ кескендей тыйылыпты. Бір үйдің ойран ботқасын шығаратын үлкен ағасы Көпшектің баласы да келмей қалыпты. Осыларды ойлай отырып өрденнің тамағынан тамақ жүрмейтін. Бірде жанында жалғыз отырған Кердеңнен, ауылда ешкім жоқ па? Неге олар тамақ ішуге келмейді деп сұрады. Жоқ, болу керек, деді Кердең кекшең ете түсіп. Нақ осы бір сәтте үйге қайта кірген Айтолқыннан ауыл адамдары қайда кеткен деп сұрап еді. Үйлерінде болар деген қысқа жауап алды. Олар неге келмейді дегенге Айтолқын шаруалары бар шығар дей салды. Айтолқын бұл жерде де ұстамдылық жасады. Егер Кердең келтірмей қойды десе, шатақ болатынын біледі. Үй іші ала болса, кереге басы сайын пәле болады демей ме халық. Үйге пәнде орнатып не керек, ынтымақ бүлінбесін дейді де іштен тына береді. Көрші қолаң ағайын туыс түгіл өрденің өз балаларын да дастархан төңірегіне жолатпай қойған жоқ па? Айтолқын оны да айтпады. Өйткені өрден өз балаларын өзі жоқтамаса, оған Айтолқын не демек? Ол төркінінен жүктеп келген жоқ, не төменнен туғандар емес, өз қаны, өз баласы. Олар жалғыз Айтолқынға ғана керек. Даладан кірген өрденді Кердең жалғыз қарсы алды. Даптардай жасына қарамай оның мойнына асылды. Бұлай қарағанда ол орынды да сияқты еді. Бірақ дастарханда жайылып еді. Мерез болған кісідей өрден тағы жалғыз отыр. Жаңағы сүтке бөктірген сектің үстіне қазан бетіне қаймақ жаңа салынды. Оның үстіне 2-3 қасық қант түсті. Сүтке бөккен сөк әбден жер қалпына жетті. Ал мұны жалғыз жейді. Я, оған Кердең көмектеседі. Айтолқын да келмейді. Сонда бұл не мерезбен ауырып еді. О заманнан бұл заман ауыл үйі отырып, адам қазақ қашан тамақты жалғыз ішпеді. Жалғыз отырып мұңын жал-жая жегеніне жемегені не? Оның дәмін бұдан басқа кім көрмек? Әлде бұл үйге ешкім келмейтін шешек шығып па еді? Бекерге отырғаннан дабыр жақсы, үйлерден кісі кірмес қабыр жақсы демеп педі ата-бабаларымыз. Бұл сол жалғыз болма, жалғыз жүріп жол тапқанша кеппен жүріп адал дегені қайда? Өрден тамақ алдына келгенде осының бәрін ойлап қара суға түсіп терлеп кетті. Әлде. Ол отырған орнынан түрегеліп далаға беттеді. Есік алдында жетім қаралақты қолдарындағы нандарын беріп жемдеп жатқан үйелмелі-сүйелмелі 3 ұлын көрді. Отырған жерлерінен кең құлашын жайып үшеуін бірақ құшақтап алған күй үйге қайта кірді. Балаларды құшақтай кірген күйеуін көрген Кердең шытынып
қабағын тарс түйіп алды. өрден көтеріп келген үшеудің үлкенірегіне қарап, үлкен үйден Қатипа апаңды шақырып кел, деді. Есікке жүгіре шыққан бала сәлден кейін бұртиып қайтып келді. Апаң қайда, деді өрден. Көресің, кердей-ақ ішсін, деді. Не дейді? Бала неден қорықсын? Үлкен үйдегі апасының айтқанын бұлжытпай қайталап шықты. Өрден қап-қара болып түтігіп кетті. Бұрын біреу кіріп, біреу алып жататын үй мынау қуалаған кірмейтін болып алды. Әлде Айтолқын үгіттеп жүрме екен? Ол екі жесе шай ішті де кесені төңкеріп тастап, балаларының алдына бөккен сөкті қойып, солардың жегенін қарап ойға кетіп отырды. Жоқ, дейді ол, іште мұнда басқа бірдеме бар, пәле. Нақ осы бір сәтте Кердеңнің даусы шықты. Жау шымшық жаталап түк қоймадыңдар ғой, әкелерің жесінде. Балалар состиып қасықты алмай, тарыға ұмтылмай тосылып қалды. Өрденнің қабағы шытылып кетті. Шытылмай қайтсын, жан-жануар, ұшқан құс, жүгірген аң барлық ұрпағы үшін өмір сүреді. Ұрпағы жоқтың тігерге тұяғы болғаны не, болмағаны не. Балалы ел базар, баласыз ұйқу мазар. Қалай керемет айтылған. Өрден Кердеңнің сөзін елемей, тарыны топаң жеген таңадай томпаңдап асап жатқан кішісін құшақтап бетінен сүйді. Мұны көрген анау екі ұл да сөкке қайта бас қойды. Содан ерттеулі тұрған атына келіп, өрден аттанып кетті. Және ойда кетті. Содан тура жарты айда оралды. Ол кезде ауыл Іле-шу Алатауының Құлансаз жайлауын жайлап отырған. Құлансаз кең қоныс, қолайсыздығы суды қара қыстақ өзеннен меспен тасып ішкені болмаса, бұл жайлауға қояр кінә жоқ. Әрден көптен жоқ болып кеткен өрден ертең келеді деген хабар жетті. Хабаршылар базаршылар болатын. Мұнда тіпті баққа малы жоқ, ыстықтан да қашып келетіндері бар. Көбіне мал ыңғайымен жүретіндер Құлансазды алыстан бағып жара-жара қысқара отырар еді де, көбіне тегісте малын дала жайлатып, бордақыға тастағандар жайылатын. Өрденің ішінің аузын аулақ малын ағасы өз отарына қосып алып қалғанда, бұлар басқалар сияқты жұртпен бірге Құлансаз келген. Өрден келеді деген естіген күндес екі қатын екі түрлі қарсы алды. Жер қозғалса қозғалмаймын дейтін Айтолқын қуанышын да білдірген жоқ. Күнделікті тіршілігімен айналыса берді. Ішті үйден ренжіп аттанған өрденнің бұл кетісіне риза болмағанымен Айтолқын оны сыртта шығарған жоқ. Көбіне ақ еркек үйден қабақ шытпай шығу керек деп есептейтін ол. Өрденнің тұнжырап балаларының бетіне сүйіп жатқанда аяп та кеткен жағдайы бар еді. Бірақ қайғысын да қуанышын да жасынан ешкімге білгізбей үйренген ол іште қобалжып тұрғанымен сыртына шығармаған. Бір сәт үйден бұлай ренішпен аттанба дегісі де келді еріне. Бірақ мұнысын ол жақтырса жақсы, жақтырмаса бірдеме деп тастаса қолайсыз болар деді де тіс жармаған күйі қалды. Енді міне әйтеуір ертең келеді деген естігенде келеңі орнына түскендей болды. Кердең өрденнің келуі мүлдем басқаша қарсы алды. Ол күйеуі келетін күні ертемен тұрып төнді шешті де өзінің асыл киімдерін, буылы жатқан иленген 3-4 ішінде түлкісі бұлғыны бар ұрпанды сыртқа шығарып жайды да оларды жел қаққан соң бәрін жайнатып кереге басына іліп тастады. Қазақ мұндай теңдегі асыл бұйымдарға әдетте ат шауып ас берген кезде ұлан-асыр той жасағанда шығарып іліп тастайтын. Кердеңнің мұнысы көптен бері үйде болмаған ерінің барлық назарын өзіне аудару болатын. Егер жарқырап жайнап тұрған дүние мүлікті көрсе, соған керісінше бес қанат үйдің сол жақ қанатының сұрқайлығын көрсе, өрден тоқалдың айрықша пысықтығын, сәнділігін қалай-ақ аңғармас екен. Сонан соң Айтолқыннан тағы да жирене түссе, ол Кердеңге ұнай түседі. Әйтеуір қай жолмен болса да өрденді өзіне қаратып алса болды да. Айтолқын тіпті еш нәрсеге абыржымады, әбірленбеді де. Тоқалдың ерекше сыланып, таранып, жылт еттерін үстіне жапсырып жатқанын байқады. Бірақ байқамаған болды. Бұл Керденді одан сайын тарылта шыныта түсті. Тіпті менің оң жақты жайнатып тастағаным ішін жарып бара жатқан соң әдейі байқамаған болады деп те қойды ішінен. Шынында үйдің оң жағы адам қарап тұрғандай жайнап кетті де, сол жағы кереге сыртынан туырлық ішіне ұстаған қораулы шиден басқа ештеме де жоқ болатын. Тіпті сол жақ босағада туғанына 3-4 күн болған 2-3 қозыны кешке көгендеп қоятын көгеннің
үш ала бұршағы салбырап болбырап жатқан. Үйдің сәнін кетіріп тұрған бұл бұршақтарды жаңа ғана жақтырмаған Кәрдең аяғының ұшымен түртіп қойып еді. Бірақ оны алып тастап сол көгенге қолын былғағысы келмеді. Көгенді Кәрдеңнің тепкеніне де Айтолқын көрді, бірақ тіл ашпады. Өйткені шақпақ шығар. Құдай ұшқын тисе түтеп жанғалы тұрған пәлені қозғағысы келмеді. Бірақ ырысты аяғымен тепті-ау деді ішінен. Балалардың да 3 жасар жарастан басқалары жоқ болатын. Олардың бәрі әлде қалай ауыл ортасындағы желі басында күресіп жатқан жігіттердің тамашасын көруге кетіпті. Олардың үйде болмағаны да Кәрдеңнің көңілін жайландыра түсті. Ал мына 3 жасар жарас босағада 10 шақты асықты иіріп тастап ойнап отыр. Ол еш нәрсені де аңғармайды. Өрден аттан түсіп жатқан екі әйел де білді. Ешқайсысы оның алдынан шыққан жоқ. Мұндайда әкесінің келетінін аңдып жүретін балалар да жоқ. Міне, өрденнің үйге қарай адымдап келе жатқан естілді. Кәрдең оң жақтағы өзі жайнатып іліп тастаған асыл бұйымдарға қарады. Қазір үйге өрден кіреді де, үйдің іші жайнап кетіпті ғой дейді. Сонан соң келіп мұның жанына жақындайды. Сол кезде бұл Айтолқынға көрсете тұрып оның мойнына асылады. Өрден есікке тақалған кезде Айтолқын үн-түнсіз орнынан тұрды да сол жақ босаға жақта жатқан қысқа көгеннің шеткі бұршағына асық ойнап отырған жарасты көргендей салды. «Қозы бол!» деді Айтолқын сыбырлап. Жарас қозы болып көгендеулі қалпымен бүк түсіп жатты. Өрден табалдырықты аттай берді. Кәрдең өрден аузынан жайнаған дүниеге мақтау алуға әзір тұрды. Жоқ, олай болмады. Әкесі кіргенде кішкентай жарас «мә» деп қозы болып маңырап келіп жіберсін. Өрден басқа нәрсеге көз салмай, «мына баланы нағып көгендеп қойғансыңдар» деп бірден кішкентай жарасқа ұмтылды. Ол көгеннің бұршағын ағытып, баласын босатып алып, қошырланып сүйе бастады. Айтолқын баласын құшақтап сүйген әкеге сүйсіне қарап қалды. Ал Кәрдең сылқ етіп құлап түсті де қайтып тұрмады. Өрденге амандасуға келген бірлі жарымды ағайын туған абысын ажын Айтолқынның Айтолқын екенін біле тұрса да, болған жайды білген соң айдай болған ханымнан перзенті болса күң артық деген рас қой десіп бір-біріне бастарын изесті.